Кетпеймін мен. Мен остановканың атын сұрамай, а кетпеймін, айтпай. Biz поликлиника. Айтпайды, маған жүргізуші айтсын. Айтсын жүргізуші. Или құлатып кетсін мені, или қазақша айтсын. Апа, бесінші емхана деп айтыңызшы. Айтсайшы, айтсын ана жүргізуші. Ана үлкен кісі қазақша сөйле деп требовать талап етуде. Автобустың меңгерушілері, талапты орындаңыздар. Мына қазақша сөйлеу керек. Әрбір аялдаманы қазақ тілінде айтылу керек. Тек қана орыс тілінде айтады. Неге қазақша қосып айтпайды? Жарайды, апа, ертең жазамыз, жібереміз акиматқа. Жақсы. Жақсы.